ұйқы ауруына шалдығып Астанаға жеткізілген төрт азаматшаның жағдайы қанағаттанарлық. Олар үйіне қайтуға дайын. Алайда созылмалы ауруларынан толық айығуы тиіс. Бұл туралы бүгін ұлттық ғылыми медицина орталығының директоры Абай Байгенжин мәлімдеді. Осыдан бір апта бұрын санитарлық авиация желісімен Калачидің төрт тұрғыны бас қалаға жеткізілген. Науқастардың ауруханаға түскен кездегі жағдайлары әртүрлі. Ұйқысынан оянбаған біреуі тіпті жансақтау бөліміне жатқызылған еді. Абай Байгенжиннің айтуынша, бұл дертке шалдығудағы басты себеп тұрғындардың өз денсаулықтарына салғырт қарауы. Ғылыми медицина орталығы мамандарының жіті бақылауымен калачиліктер барлық тексеруден өтті. Нәтижесінде науқастардың қан аздық, қант диабеті мен қан қысымының жоғарылауы сияқты дерт түрлерімен ауыратындығы анықталған. Қазір ем-домның арқасында жағдайлары жақсарған. Қазір біз ол кісілерді жіберуге жағдайымыз бар. Бірақ енді қазір біздің емдеп жатқанымыз енді 100% аяғына тұрғызып жіберу. Екі ауырынан олар айықты. Қазір ондай жағдайлар жоқ. Қазір тек қана осы бұрынғы ескі ауырларын сол емдеп жатырмыз.